Үстел теннисі өте қызықты әрі шапшаңдықты талап етеді. Бос уақытыңыз болса, міндетті түрде теннис орталығына келіңіз, себебі қан жүйесі мен миға да берер пайдасы өте мол. Және бұл жақта сіз үшін барлық жағдай қарастырылған. Яғни тегін жаттығулар, заманауи құралдар тек жамбылдықтар үшін. Жаңадан ашылған спортзалда күніне 50-40-50 адамдай балдар жасөспірімдер келіп дайындалады. Таңертең сағат 9-дан түстен кейін сағат 3-те барлық нелерге мектеп оқушыларына тегін дайындаймыз. Бұл жерде Қазақстанның паранастольный теннистен Қазақстанның чемпиондары да дайындалып жатыр осы жерден. Осы жерге жарыстарға дайындаймыз, Азияға барады, неге барады, сырттарға шығып жатыр. Біздің арман, мақсатымыз балдарымыздың чемпион болуы. Жамбыл облысында осындай осы халықаралық дәрежеге сай үстел теннисі орталығы ашылғанына өте қуаныштымыз. Осы залда көптеген республика бойынша жарыстарға дайындалудамыз.